Кеше түнгі сағат 9-дардан асқанда Темірлан тасжолының бойында екі жол апаты қатарынан орын алды. Тасжолдың Ахун Бабаев көшесімен қиылысатын жерінде Toyota Land Cruiser автокөлігі алдымен Opel-ді, одан кейін КамАЗ-ды соққан. Соның салдарынан Jeep көлігі қатты қирады. Мы стояли в светофоре, ага. На красный остановились. На красный остановились, потом зеленый загорелся. Он отсюда вылетел. Стукнул того, потом лоб на лоб вниз. Стукнув Opel, приехал в эту сторону. Вот врезался в этот наш КамАЗ. Ара. А где хозяин джипа вообще, водитель джипа? Хозяин. Хозяина джипа нет. Жүргізушілер Toyota-ның рөлінде мас азаматтың отырғанын көреді. Ол Opel-ді соққаннан кейін қашпақ болған, сөйтіп барып КамАЗ-ды соғады. Сол арада анық болғаны, шетелдік көлік бұл азаматтың өзінікі емес. Мен осы Бекжан светофорында тұрған едім, қызымды күтіп, артымнан бір джип келіп, соғып кетті. Сөйтіп встречи паласаға шығып, мынаяққа КамАЗ-ға барып соғыс. Егесі не деп отыр? Егесі мас мойшық екен, угон жасап кеткен жаңағы джипті. Мас азаматтың өзі ештеңе бүлдірген жоқпын деп ақталады. Енді сіз не үшін ұстап отыр қазір ол жерде? Без документ. А? Без документ. Не без документ? Өзім без документ. Сіз без документсіз? А не жағдай істеп қойдыңыз? Спирттік ішімдік ішкен бе едіңіз? Қанша? Соңында бұл азаматтың қаладағы жанармай бекеттерінің бірінде көлік жуып жүретіні анықталды. Ол өзіне сеніп тапсырған көлікті мініп қашпақ болған, сөйтіп жол апатына орныпты. Жүргізушілер оқиға орнына полиция қызметкерлерін шақырды. Тәртіп сақшылары келіп, ұсталған азаматты Абай полиция бөліміне алып кеткен. Қазір тергеу амалдары жалғасуда. Кентау қаласының полиция қызметкерлері пәтер тонаушыны ұстады. Өткен жылдың соңынан бері бірнеше қала тұрғындары полиция бөліміне шағымданып келіп, үйлері тоналғанын айтқан. Осы қылмыс бойынша тәжірибелі қызметкерлерден арнайы топ құрылады. Мұқият іздестірудің нәтижесінде 23 жасар жергілікті тұрғын қолға түсті. Кентау қаласында пәтер ұрлықтарының орын алуына байланысты Кентау қалалық ішкі істер бөлімінің қызметкерлерінің арасынан жедел тергеу тобы құрылып, пәтер ұрлықтарының алдын алу мақсатында іс-шаралар жүргізді. Осы іс-шаралар жүргізу барысында Кентау қаласының тұрғыны 1992 жылы туылған Ж есімді азамат құрықталып, Кентау қалалық ішкі істер бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Ол бірнеше ай бойы иелері жоқ пәтерлерді тонап келген екен. Қолды болған ақшаны жаратып, ал алтындарды Шымкент пен Алматының базарларында сатып келген. Ол бойынша іс-шаралар жүргізу барысында оның 7 қылмысқа қатысы бар екені анықталды пәтер ұрлықтары бойынша. Қазақстанда олардың бәрінің айғақ заттары алынып, тергеу амалдары жүргізілуде. Таяуда Мақтарал ауданынан өрт шықты. Арай ауылында орналасқан аяқ киім фабрикасы өртенген. Бұл жайында суыт хабар кешкі сағат 5-тен 17 минут өткенде өрт сөндіру бөліміне түседі. Оқиға орнына 5 өрт сөндіру техникасы мен 31 қызметкер шұғылаттанған. Анық болғаны аяқ киім фабрикасының ауласындағы үлкен ғимарат жанып жатыр. Тілсіз жау 48 шаршы метр жерді шарпыған. Негізінен қойманың төбесіндегі жаппа мен рейка ағаштары өртеніп жатыр. Өрт сөндірушілер аянбай күресіп, тілсіз жауда кешкі сағат 8-лерде бетін қайтарды. Өрттің өзі толығымен түнгі сағат 11-де сөндірілген. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ.